Жақтардың көп бұрыштарымен
Orta kabırgaları var, paralelogramlardan, nau paralelogramlar olup sanalar bizde. Bu paralelogramlardan tıratın, uzaqlarda prizma deyip atayıp eken. Şimdi prizmanın türlerine toktalıp edeyim. Tüp prizma, köbeğ prizma, dürüs prizma. Tüp prizma degenimiz, yani büyür kırları, tabandarına perpendiküler olatın денені айтады екен. Бұл тік призма бізде. Көлбе призма дегеніміз бүйір қырлары, мынау, иә, бүйір қырлары табан жазықтығына перпендикуляр емес. Яғни сәл көлбеу тұр. Бұл призманы көлбе призма деп атайды. Енді дұрыс призма дегеніміз оның табандары дұрыс көп бұрыштардан тұратын призманы дұрыс призма деп атайды екен. Келесі төрт бұрышты призма болады. Яғни бұрыштары деп отырғанымыз мына бұрыштар, иә, немесе оны төбелері деуге де болады. Яғни бұрыштарына қарай алты бұрышты призма, үш бұрышты призма, төрт бұрышты призма. Немесе n бұрышты болатын болса, ол n бұрышты призма болады. Бес бұрышты, сегіз бұрышты призмалардың түрлері болады. Prizmanın elementleri, bizde prizmanın elementleri tabanı, büyür jantları, büyür kırları. Tabanı dediğinde jana biz tanıştırıp öttük, iki tabanı bulat dediğe. Yani köp bұрышты prizmanın tabanları, o bizde büyür bulat dediğe. Ağaray, büyür jantları bir oturmanımız, no. Yani bizde kança büyür var olsa, sonuçta büyür jantı oladı dediğe. Осы бүйір жақтарына орта қабырғаларды бүйір қырлары деп атайды екен. Мысалы бізде мына жерде А2, В2 түзуі жаңағы кесіндісін бүйір қырлары деп атаймыз. Енді бүйір жақтардан құралған белгі призманың бүйірі деп атайды, ал бүйір жақтарының орта қабырғаларын бүйір қырлары деп атайды. Бұл призмада төбелері болады, биіктігі болады және диагональ болады. Төбелері ол жаңағы екі бұрышты біріктіретін нүктеге. Мысалы мына призманы оқыған кезде мынау бізде алты жақты призма, алты бұрышты призма, оны жазғанда А, В, С, Д, E, F, A1, V1, S1, D1, E1, F1 деп оқиды екен. Яғни бұл алты бұрышты призма. Егер үш бұрышты призма болатын болса, онда ол А, В, С, А1, В1, сыбыр болады, иә. Және осы нүктелерді төбелері деп атаймыз. Сонымен бірге бізде екі жаңағы параллель емес жазықтықта жататын екі төбесін қосатын кесіндіні призманың диагоналі деп атаймыз. Яғни бүйір қырлар кессек бізде призманың жазбасы шығады. Бұл бізде призманың жазбасы болады екен. Яғни осында фигура аламыз, иә. Енді осы көпжақтың әрқайсысының, мысалы мына бетінің ауданы, мына бетінің ауданы, соның барлығының ауданын қосатын болсақ, бізде призманың толық бетінің ауданы шығады екен. Енді призмаларды жазбасын жасау кезде, мысалы мына жерде параллелепипедтің немесе тік бұрышты призманың жазбасы көрсетілді. Егер біздің призмамыз әдемі шықсын десек, оның шетінен сәл ғана
artık alsak bizde herhalde bir prizmalar çıkardık. Mesela Nazir'de 6 burçlu prizmanla sonun cazması. Nazir'de kub verilge tekşeye yani onun cazması kursetilge. Bir jahtarının kuralan beti prizmanın bir beti cazası. Келесі мынадай теореманы жазып аламыз. Тік призманың бір бетінің алғаны оның табандарының периметрі мен биіктігінің көлеңкесіне тең. Яғни бір бетінің алғаны табанының периметрі мен биіктігінің көлеңкесіне тең. Осы формуланы теореманы жазып қоямыз. Бүйір бетінің ауданы. Дәлел. Тік призманың бүйір бетінің ауданы оның табанының периметрі мен бүйір қырық ұзындығының тең. Яғни S бүйір бетінің ауданы тең. A1 aç, yani bölüm bölgeleri bizde 44 burçlardan tıradı. Sonuçtan tabanında var, bir kadağa A1, yani B2'de aç'ta kubitse bizde 44 burçlu ağıdanı çıkardı. Sonuçtan A1 aç, A2 aç, tabi son sekirde 44 burçlardan ağıdanı A3 aç, tabi sola ekleti edersi A-M aç'tan osmasına tem boladı. Бұндағы барлығында бірдей аш күрекші жақшаның сыртына шығаратын болса, жақшаның ішінде А1 қосылған А2 қосылған А3 тағы сол себебі қосылған АН болады. Ал бұлардың қосындысы табандағы көп бұрыштың қабырғаларының қосындысы. Яғни бұл дегеніміз табанның периметрі. Сонымен призманың бүйір бетінің ауданы табанының биіктігінің көбейтіндісіне тең. Ал табанының ауданы оны да біз бұрыннан білеміз иә, қарыспыз мен толық бетінің аудандарын есептенген дейді. Бірінші мысал бойынша менімен бірге лес жазып отырамыз иә. Біз жаңа призманы яғни берілген жағдай бізде призма дейді. Үш бұрышты призма берілген. Бұрышты призма берілген және оның өлшемдері берілген. Суретке қарасаңдар балалар, суретке қарасаң бізде қандай үш бұрыш берілген? Тік бұрыш жасап қиылысатын үш бұрышта қандай үш бұрышта бұрышта қандай бұрыштар еді? Тік бұрышты үш бұрыштар иә, яғни бізде тік бұрышты үш бұрыш берілген екен. Өзінде айтып жүрсем иә, яғни бізде алтыға тең, сегізге тең, гипотенузасы онға тең және биіктігі берілген иә, биіктігі бізде 19-ға тең. Нені табу керек? Призманың бүйір бетінің ауданы мен толық бетінің ауданын табу керек. Біз бүйір бетінің ауданын табудың формуласын білеміз иә? Ол не деді? Табанның периметрі мен биіктігінің көбейтіндісіне тең. Енді бізде тік бұрышты үш бұрыштың яғни қабырғаларының қосындысы ол бізде периметр болады иә, яғни 6 + 8 + 10 оны көбейтеміз 19-ға. Сонда бізде мына жерде 24-ті көбейтеміз 19-ға.
алынады. Яғни бізде 107 ауданы 450 ауданы тегін. Келесі жаңадан толық бетінің ауданын қатпай тұрып, біз табанның ауданын тауғылайды. Бізге қайып қолымыз қашып болады. Толық бетінің ауданы. Тұрып бірінші үш бұрыш болса, ағы бетінген бұл бөлінген екі, иә? Ағы бетінген бұл бөлінген екі. А бізде ағылар тен, бұл сегіз бетен, бөлінген екі бет. Енді толық бетінің ауданын табамыз. Мынау табан. Толық бетінің ауданын табамыз. Ол екі ауданның қосындысына тең. Яғни S бүйір бетімен есептелінген S табанының ауданына тең. Бұрыс үш бұрыш үшті призма, иә? Себебі бұрыс дейтініміз бұрыштары, қабырғалары тең. Бір қабырғалы үш бұрыштың үш көрсетілген. Яғни бізде А бұл бұрында тең. А үштіктеріміз бұрында тең. Табу керек. Ес. Бүйір бетінің ауданы. Ес. Ес. Ол бетінің ауданы. Шешуі. Отызға тең. Тең қабырғалы болғандықтан қабырғаларының қосындысы 30 болады. 30-ды 14-ке көбейтеміз. Енді бізге не керек? Табанның ауданы. Тең қабырғалы болса, қай формулаға жет? Бізде А квадрат, бір астында 3 бөлінбе 4 деген. 100. Көбейтілген біраз үш бөлінген төрт болып бізде қысқарған кезде 25 көбейтілген бір арасында үш болады. Енді толық бетінің ауданын табатын болсақ 420-ны қосамын. Екі еселенге 42 мыңнан 5 салуды көрсетеміз сіздерге. Салба. Былай бастық. Мына жерде өзі сандар шығады. Мына жерге 5, 4, 6 деп өзіміз қанша бұрышты призмаға алуымыз керек. Жақсы, бес бұрышты болса 5 деп жазамыз. Кейді басамыз. Бізде мынандай табан пайда болды, иә? 5 бұрышты. Енді оны біз көтерейік. Былай көтерсек бізде дайын. Енді бұның қабанын көру үшін жаңағы мынау қабаны, иә? Ал мынау жақтары, міне жақтары. Ал мынау төбесіне қарағандағы төбесі қабаны, иә? Ал мынау жаңағы астына қарағандағы табан. Тағы біреуі жасап көрейік па? Иә. Енді қанша бұрышты жасап көрейік? Сегіз бұрышты. Сегіз бұрышты. Сегіз бұрышты. Мынау сегіз бұрышты призманы қазір табамыз. Міне мынау бізде сегіз бұрышты призма. Мынау төбесіне қарағандағы, ал мынау табанның астынан қарағандағы. Мынау бүйір құрлары, иә? Яғни бүйір жақтары осылай көруге болады. Осы фигураның ішінде сендерге арналған сыйлық бар. Ол сыйлыққа жету үшін біз ішіндегі тапсырмаларды орындауымыз керек. Ал топ басшылары ашып, бірінші тапсырма. Қай топ дайын?
Altı burçta prizma kolu dayıydı. Özüm de okuyabilirim. Biz masinete kolu olsamızday. O kızı Sıbınır sarımdan ayak. Bizde ne kutluyduk? Dansba ayak. Dansba ayak. Дорогой, Bir tövbesi var. Yeka taban var. Kança tövbesi var. Altlarındağı figuranın. Kança tövbesi var. Karanen tövbesi kaset edin. Yeka buruştum kıyılsa. Mütkesi. Altı tövbesi var. Altı kanama. Bana prizman yazgan kese de men misalı kança arı yazsın? Aa 12. 12. Sonra kança tövbesi boladı? 12 tövbesi. 12 tövbesi var eken. 12 tövbesi var. Sen çatasın be? Yazsın gerek. İşte prizma tova. Altı tövbesi. Kaça tabanı? İki tabanı. Yaksa indi tövbesi kanço. On tövbesi. Bakalım bize git bu. Prizman yazan gibi tövbeleri artırı yazan gibi. Ya? Mesela nakede? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Яғни бірінші жауабымыз тік бұрышты призма немесе не деуге болады? Екіншіміз сегіз бұрышты призма. Оның жазбасы
Yazmalar.
Давай.